Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Улыстың ұлы күні Наурызда туды. Тіршілік атаулы жаңадан жанданып, жер дүние жаңаратын кез. Биыл бірінші рет мерекелік жиын салтанаттарсыз үйді-үйде қарсалып жатырмыз. Себебі айтпаса да түсінікті. Бірақ көктемнің келуімен мерекелі көңілгүйге бөленуге ешкім ештеңеде кедергі бола алмайды дейді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тұңғыш президентіміз бүгін Қазақстан халқына жыл басы Наурызбен құттықтады. Еліміздің алдағы сынақтардан ауыз бірлік пен табандылықтың арқасында сүрінбей өтетіндігіне сенім білдірді. Ақжарма тілегін жариялады. Ұлтты ұйыстырған дәстүрлі мерекеміз баршаның үмітін ақтап, жаңа белестерді бағындыру үшін күш-қуат пен қажымас қайрат әкелсін. Осынау шуақты мерекеде әрбір шаңырақ шаттық пен игілікке толсын. Баршаңызға ырысты ынтымақ, денсаулық пен бақ береке тілеймін. Ұлы соң ақ мол болсын. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та Қазақстан халқын Наурыз мерекесімен құттықтады. Әз Наурыз жаңашылдық пен жасампаз рухтың жаршысы. Жерана қайта түліп, тіршілік атаулы түгел жанданады. Тағылымы мол бұл мереке жаңару мен жаңғырудың, адам мен табиғат арасындағы үндестіктің, келісім мен татулықтың алтын арқауы. Халқымыз қашанда жыл басын ізгін ниетпен, үкілі үмітпен, ақжарма тілекпен қарсылады деп жазды. Наурыз ұлтына, дініне қарамастан барша жұртты ұйыстырған жалпы ұлттық мейрам екенін атап өтті. Бұл мереке халқымызды береке бірлік пен ортақ мүддеге жұмылдырады. Біз әрдайым қиын сәтте бір-бірімізге қол ұшын созып, қолдау көрсетуге дайынбыз. Өкінішке қарай, биыл Наурыз әдеттен тыс жағдайға тұспа-тұс келіп отыр. Пандемияға айналған коронавирустың кеңінен таралуы жаһандық экономикамен қатар біздің елімізге де айтарлықтай зардабын тигізуде. Бүкіл әлем күрделі сынақты бастан өткеруде. Біз ырыс ынтымағымыздың арқасында бұл қиын қыстау кезеңнен де сүрінбей өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толайым табыс тілеймін. Әз Наурыз әр шаңыраққа шаттық пен қуаныш әкелсін. Елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 4 адам тіркелді. Соңғы 2 жағдай Нұрсұлтан қаласы мен Алматы облысында анықталып отыр. Денсаулық сақтау министрінің ресми мәліметінше олар дәрігерлер бақылауына алынды. Жалпы бүгінгі күні Қазақстанда қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 53-ке жетті. Оның 22-сі Алматыда, 28-і Нұрсұлтан қаласында, екеуі Қарағандыда болса, біреуі Алматы облысында анықталды. Облыстағы COVID-19 вирусын жұқтырған азамат Қарасай ауданында тіркеліп отыр. Қазіргі таңда ол инфекциялық аурухананың оқшау орталығына жатқызылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының ресми дерегі бойынша жағдайы қалыпты. Науқас 1986 жылғы ер адам. 17 Наурыз күні Біріккен Араб Әмірлігінен Ыстамбұл арқылы Бішкекке ұшып келгендігі анықталды. Кейін көрші елден көлікпен Алматыға келген. Жалпы індет анықталғанға дейін 11 адаммен байланыста болыпты. Шұғыл түрде қарым-қатынаста болғандар тізімі анықталып тексерілуде. Осы орайда тұрғындарға айта кететін бір ақпар, бүгіннен бастап Талдықорғанға кіру шығу қатаң бақылауға алынады. Қаланың 4 нүктесінде блокпосттар қойылады. Алматы қаласынан кіреберісте Ескелді, Қаратал, Алагөл аудандарынан кіреберістерінде санитарлық бекеттері жұмыс жасайды. Облыс орталығынан бөлек 10 бақылау бекеті Іле, Талғар, Қарасай аудандарында қойылған. Бұл жерде тепловизормен келеатқан, таксимен келеатқан адамдардың тек қал жағдайы сұралмады, температураның несін тепловизормен тексеріледі. Егер солардың ішінде жаңағы температурасы көтеріліп, дене қызуы тағы да басқа не болса, ол қалаға кіргізбей алып кету үшін жасалып жатқан, ол адамдар халық үшін жасалып жатқан шара. Азаматтарымыз Ресей мен Грузиядан елге жеткізілді. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ресми сайтында хабарланғанындай, коронавирустың пандемия тудырған әлемдегі қолайсыз жағдайға байланысты отандық әуе компаниялары Қазақстан азаматтарын қайтару рейстерін орындауда.
өткен тәулікте азаматтық авиацияны әуе көмек кемелерімен шет елдердегі қалған жолаушыларды тасымалдау үшін бірқатар рейс жасалды. Эйр Астана әуе компаниясы Тбилисиден Алматыға 143, Скат әуе компаниясы Мәскеу қаласынан 35 жолаушыны, оның ішінде транзитпен келген қазақстандық туристерді елімізге алып келді. По нашему прогнозу, где-то вот с 11-16 у нас должен быть все же наконец-то вот, появиться коронавирус в стране. Осылай сәтті болжам жасап, елдің сынына шыраған Бекшин бас санитар қызметінен кетті. Алайда ол қауыса, омен қатар атқарған қызметінің бірінде қала бермек. Яғни тауарлар мен қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау жөніндегі комитет төрағасының орынбасары. Ал Қазақстанның бас санитары қызметіне бұрынғы маман қайта оралды. Ол Айжан Есмағанбетова. 2013-2014 жылдар аралығында ол дәл осы қызметте болған. Бұрынғы лауазымға қайта оралмас бұрын Айжан Серікбайқызы Денсаулық сақтау министрлігінде департамент директоры қызметін атқарды. Ол 1972 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Елдің бас санитары, фельдшер, лаборант, эпидемиолог дәрігер, бас маман, эксперт сынды қызметтерді атқарған. Коронавирусқа қарсы вакцина елде әзірленуде. Онымен ұлттық биотехнология орталығы мен биологиялық қауіпсіздік мәселелерді ғылыми зерттеу институтының мамандары айналысып жатыр. Ғалымдар 5 түрлі вакцина ойлап таппақ, олардың ішінен клиникалық сынақ өткізуге ең тиімдісі таңдалады. Жалпы жұқпалы індетке қарсы әлемнің көптеген елі өз вакцинасын әзірлейтіндіктерін жарелады. Алайда бұл сынақтар бір жылдан аз уақытта аяқталмай. Жалпы екпе дайын болғанға дейін COVID-19 вирусының таралуына жол бермеу маңыздыра. Бұл мемлекет қабылданған шараларға ғана емес, әрбір адамға да байланысты. Сондықтан кез келген азамат барлық алдын алу шараларын сақтауға жетті. Ал әлемде тәж-тәжалды бүгінгі күні 281139 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 93746-сы сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 11594 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 186 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 279-ға жетті. Ал көрші Қырғызстанда 12 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 37. Әлем елдері медицина қызметкерлеріне алғыс айту акциясын бастады. Өйткені елде жағымсыз жаңалық қаптап, ұлт саулығы ақсаған шақта дәрігерлердің құрметін айтпай кету мүмкін емес. Пандемиядан зардап шеккен әлем елдері бұл орайда дәрігерлерге мың алғыс науқанын бастады. Тұрғындар күнделікті кешкі 20:00 шамасына балконға шығып, ақ халаттыларға алғысын жаудырады. Шапалақ ұрып, ән айтып, құрмет көрсетеді. Күл әлемге қауіп төндірген коронавирус 3 күнге дейін өмір сүреді, ал ауада 3 сағатқа дейін сақталады. Ақштағы аллергиялық және инфекциялар аурулар институтының мамандары осына жаңалық ашты. Ғалымдардың айтуынша, вирус пластик заттар мен тот баспайтын болаттан ұзақ уақыт кетпейді екен. Сондықтан олар денсаулық сақтау саласында жүрген мамандардың кеңесіне құлақ асуға шақырады. Яғни әрбір азамат індеттен қорғанудың қарапайым ғана ережелерін жадына сақтаған жөн дейді. Италиядағы үй күйсіз жүргендердің жағдайы нашарлап барады. Бұл халықаралық ұйымдарды алаңдатып отыр. Өйткені бір ғана Римде олардың саны 7500-нан асады. Елдегі діндеген індетке байланысты қазір бүкіл ел карантинде. Халық мүмкіндігінше сыртқа шықпауға тырысады. Сондықтан қаңғыбастарға бұрынғыдай ешкім садақа бермейді. Ал мейрамханалар жабық тұрған соң оларға тамақта қалмайтын болған. Жалпы үй күйсіз жүргендер вирусты жұқтыру қаупі жоғары топқа кіреді. Бұл ретте оларға Қызыл Крест өкілдері көмектесе бастаған. Еріктілер қаңғыбастарға тамақпен, ең қажетті деген тауарларды көлікпен тасып жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Коронавирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында өңірде аудан қалаларда залалсыздандыру жұмыстары күшейе түсті. Текелі қаласы мен Ескелді ауданы орталығындағы ірі сауда орындар, автопекеттер мен арнайы әлеуметтік нысандар арнайы қоспамен өңделіп дезинфекцияланып жатыр. Бұл өңірлерде санитарлық жұмыстар күнделікті атқарылуда. Мамандар әсіресе халық көп жиналатын алаңдарға, скверлерге, жаяу жүргінші жолдары мен аялдамаларға санитарлық тазалық жұмыстарын жасап жатыр. Жалпы бұл жұмыстар арнайы техника мен құрылғылардың көмегімен іске асады. Залалсыздандыру жұмыстарына арналған қоспа адам денсаулығына еш әсер етпей. Себебі гипохлорит натрияның жағымсыз иісі мен зияны жоқ дейді мамандар. Айта кетейік, дезинфекциялау жұмыстары елімізде жарияланған төтенше жағдай алынғанша жалғасатын болады. Магазин Астана, Текелі қаласында орналасқан центральный магазиндердің бірі болғандықтан, коронавирусқа байланысты санитарлық заттарларды қойдық. Бұны қойғанымызға уже 10 күн болды. Еще біз жерде біздің өзіміздің коллектив ұжым күнделікті санитарлық режимдерді сақтап, продукт магазинінің өзі сағат 10-нан кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс жасап жатырмыз. Күнделікті уақытылы санитарлық режимді сақтап, магазинді тазалау, магазиннің маңайындағы тазалықтар жасау бәрін уақытылы тыңғылықты орындап жатырмыз. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарда жүргіземіз.